Ruslan o zaman da kızık sırak burada. Yelikten gana ağızda orzanın gezinde vaxtında aşıl gerek. Olmasa sayresinin vaxtında aşıl gerek. Tek gana sol vaxtı nahtı ustaudun meselesi kandı. Onu kişik türbe bolama, olmasa yerte bolama deyin. Paygambarımızın aytkan sözü var. Jalpı paygambar atauna ortak üç sünnet bar деп айтат. Оның біріншісі сәресін кешіктіру. Екіншісі ауыз ашарды жылдамдату. Және үшіншісі намаз оқитын кезде сол қолдың үстіне оң қолды кіндіктің астына байлау деп айтқан пайғамбарымыздың сөзі бар. Яғни бұл жерде айтып тұрғаны сәресін кешіктіру деген сөз сәресін ертерек ауыз бекітпесін көрсетілген уақытқа дейін алып баруға рұқсат етілетіндігі. Ал енді ауыз ашарды асықтыру дегені күн ұясынан бата салысымен кешіктірмей ауыз ашу осы жалпы пайғамбарларға ортақ сүннет деп айтқан. Одан бөлек пайғамбарымыздың жалғастыру оразасын тыйым салған деп айтқан хадистері бар. Яғни жалғастыру оразасы деген сөз бір күннің ауыз тұтқан адам ауызын ашпастан сәре ішпестен келесі оразаға көшіп кету. Яғни сәресін ауыз ашарды жылдамдатуды пайғамбарымыз сондай мұсылмандарға талап қойған. Бұның бірінші түсі пайғамбарларға ортақ сүннет. Ал пайғамбарлар барлығы үнемі жақсы іс әрекетте ғана сондай елге үлгі болған кісілер. Екінші жағы бұл діннің адамға зиян келтірмейтіндігі. Өзге бір діндегідей адамның тәніне жанына ауыртпашылық келтіру арқылы құлшылықты көрсету емес екендігі. Яғни бұл ауыз бекіту, ораза тұту адамды қинау емес екендігі, керісінше тәрбиелеу және де уақыты біткенде кешіктірмей сол қайтадан жанына, денсаулығына зақым келмейтіндей етіп әлденуге үндеуі болып табылады. Рахмет сізге.